Takyalı Perişte Körken filminde Taylaq rolün somdağan Әлімғазы Райымбеков Xabar Agentliğinin ujımın 25 yıldık meritoyumen kuttuktadı. En alğash ret meni kalın elge tanıtkan Kazak kino önerinin korifeyi Şakin Aymanov bolsa, umutlup bara jatkan aktörde izdep taup, körermenmen qayta qavuşturgan Xabar telearnası bolatın. Onu men eş uaqtta umutpaymın, deydi aksakal. Bir gün Şakin ağa aytı, bir ek kızdı alıp gelip dedi. Sonda Kazak salında, Kazak dasturunda kız kalındık izlemeydi o. Er azamattar kalındık izleyip, kımızdı kim içmeydi, kızdı kim sevmeydi degende әңгіме айтты. Со қыздарды қуып шығуың керек үйден деді. Сон жарайды. Кесем үйде екі қыз отыр. Шешем айтып жатыр, мінекей тайлақ, мынау тайлақ келді мінекей деп. Отыра ғой. Сүйікті қыздар, өзімді таныстырып қояйын. Омаров. Тайлақ Омарұлы, 28-демін. Қазақ. Бойдақ, жоғары білімді оқытушы, жоқ-жоқ болғам жоқ, не келеспегім. Тұрақ жайым белгілі. Мамамның қойған аты Тақиялы Періште. Сұрақтарыңыз бар ма? Шәкен Аймановтың Тақиялы Періште музыкалық комедиясы қанша рет қайталап көрсең де жалықтырмайтын кино картина екені даусыз. Өткен ғасырдың 70-ші жылдарында қалыптасқан жастардың қызғырқымен тайлақ болып танысқаны да белгілі. Ал онда басты рөлдерді сомдаған актерлар халықтың сүйіспеншілігіне бөленгенімен атақты режиссердің жұмбақ өлімінен кейін Әлімғазы Райымбековті көп ешкім елеп ескере қоймады. Арада көп уақыт өткен соң оған іздеу салған Тілеуғабыл Мыңжасар ағамыз болатын. Тақиялы Періште фильмін көрген сайын Әлімғазы Райымбеков деген қандай адам, біз неге оның тұрмыс тіршілігі, отбасы жайлы ештеңе білмейміз деп мен ойлаушы едім. Сөйтіп жүргенде ол кісінің ұлы мен менің ұлым әскерде азаматтық борышын бірге өтейтінін естіп мекен жайын алдым. Телеарнамыздың басшыларына хабарласып едім, олар тақырыпты бірден бекітіп берді, дейді журналистика ардагері Тілеуғабыл Мыңжасар. Сонымен мен ол кісіні іздеп Алматы облысының Көксу ауданына келдім. Сөйтсек, фильмдегі сыр бойдақ өмірде 10 баланың әкесі және 14 немере мен 4 шөберенің атасы екен, үлкен әулет екен. Сондай бір керемет қуанышты жағдай болды. Қазір Құдайға тауба, жолдасым қосылғалы 63-3 жылға кетті. 10 balamız var, Allah vergen 5 ul, 5 kız, 22 nemerem var, 20 şöberem var, Allah'a mın da bir rahmet. Kafardın 25 yıldığında esterin alıp gelip, sohbat alğandarınızga mın da bir rahmet, örkündörün ölsün. Тілеуғабыл Мыңжасар ағамыздың сюжеті эфирге шыға салысымен Әлімғазы Райымбековті іздеушілер қатары қайта көбейді. Журналистер мен киногерлерден түсетін қоңыраулар да жиілей бастады. Содан бергі уақытта ақсақал 17 фильмге түсіп үлгерді. Өзі туып өскен Көксу ауданы мен Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Мұның бәрі кезінде маған іздеу салған Тілеуғабылдай тілші мен Хабар агенттігінің арқасы. Мен оны еш уақытта есімнен шығармаймын. 25 жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын, деді ақсақал. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.